Соңғы уақытта медицина саласының да сан қатпарлы проблемалары айқын көріне бастады. Бенелеп айтқанда, қордаланған мәселелердің қарны жарылды. Бір себебі жоқ. Бір қыры маман дайындаудағы кемшіліктер, деңгейдің төмендігі немесе жоқтығы. Ашы күлкі туғызатын болжам айтып, диагноз қоятындар туралы әңгіме қаңқу сөз емес, басымыздан да өтті. Екінші жағынан, дәрігерлік істегі қағазбастылық пен бюрократия және жалақының аздығы бұл саланы да айналып өтпеген жемқорлық. Дегенмен мықты дәрігер аз емес, саланың құламай тұрғаны да солардың арқасында шығар. Бір-екі аптаның ішінде дәрігерлерге қатысты фактілердің қаптап кетуінің бір себебі полиция мен текетірес дегендер бар. Алматы полициясы бастығының ұлы көз жұмғаннан кейін. Бұл енді ой шұқыры көп мүлдем басқан кіме. Мәселе мемлекеттік билік өкілдерінің де, аса маңызды іс адам емдейтіндердің де, бүкіл қоғам ашуланып, дұр сілкінетіндей әрекет етпегендерінде, екеуі де азаматтардың билікке сенімінің шкаласын айқындайтын салалар. Индира Бегайдардың сараптамасы. Соңғы медетін деп сенім артып келетін мамандар, ақ халатты абзал жан, адам жанның арашасы, Гиппократ антына адал адам, сырқатыңа ем жаныңа дереу беретін денсаулық сақшылар қашанда құрметке лайық. Алайда соңғы кездері жігері жасыған дәрігерлермен оларға сенімсіздік танытқан азаматтарды жиі көріп жүрміз. Қоғам пікірі екіге жарылды. Өтірік пе? Точно анализ бермейді. Менде операциялар болды ғой. Жақсы, бәрі нормально болды менде. Мен дәрілерге өші бармаймын. Врачтар тұқта білмейді. Дәрілері бәрі әсер етпейді ешкімдегі. Өтір дәрілер жаза бере, жаза бере. Біреулер дәрігерлерді жерден алып жерге салса, енді біреулер өмір мен өлім белдескен сәтте. Сол ақ халаттылардың арқасында аман қалған. Жанұзақ Мешел ғұмырының 20 жылын ауруханада өткізді. Кезінде көлік қағып кетіп, миына қатты зақым келген. Басының бір бөлігі жоқ. Дәрігерден өкпен жоқ. Құтқарды, рахмет, құтқарды. Қарайды, көреді. Ана шешімі қан қойды, жақсы қарады. Ерболат Байжанов болса, сол дәрігерлердің салғырттығынан мүгедек атандым дейді. Дұрыс салынбаған уколдың кесірінен аяғының бір бөлігі шіріп кеткен. Медбике аяғыма укол салды. Одан кейін екінші медбикеге уколды шатастырып алғанын жеткіздім. Менің енді не болады деген сұрағыма ешқандай әсер болмайды. Уайымдамаңыз деді. Екінші күн оянғанда сол аяғымда дақ байқадым. Бірнеше күннен соң аяғым ісіп кетті. Екінші аяғыма да әсер берді. Жүре алмай қалдым. Соңында операция жасап темір салуға тура келді. Емхана меңгерушісіне шағымдануға барғанда менің денсаулық кітапшамнан бір парақты көзімше жыртып тастады. Өткен жылы елімізде дәрігерлерге қарсы 300 қылмыстық іс қозғалған. Министрдің сөзінше, заңның кесірінен аз ғана олқылық үшін өз ісінің мықты мамандары жұмыстан кетіп жатыр. Дәрігер жетпейді. Мәселен, Атырау облысы Құрманғазы ауданында 7000 адамға бірақ дәрігер қызмет көрсетеді. Дертіне дауа іздеген екі ауылдың тұрғынын бір дәрігер емдейді. Біздер дәрігердің болғанын қажет етеміз. Себебі дәрігер бізге тек аптаның екі күнінде ғана болады. Басқа қалған күндерде ол келе алмайды. Кейде сол екі күнде де келе алмай қалады балам. Айлығы шайлығына жетпейтін, жауапкершілік жүгі ауыр мамандыққа әркім келе бермейді. Жалпы дәрігер болу үшін жүрек қалау керек дейді жас маман Айнұр Бахадырова. Бұл мамандық өзіме енді ұнайды. Әрине жұмысы балалармен жұмыс әрине қиындау. Бала бауыр еті, баласын жанышып. Әр адам әр түрлі. Бір жағынан педиатр болғаннан кейін дәрігер, бір жағынан психиатр бола білу керек. Бұл да мамандығын жақсы көретін Гиппократ антына адал Азат Шпеков. Сағаттап күрделі операция жасап, алғысқа бөлінген жан. Нейрохирург ауыр сырқатқа шалдыққан азаматтардың өміріне араша түседі. Тіпті көлемді ірі ісіктерді алып тастап, талай адамға өмір сыйлаған. Операция 15 сағаттан асып бара жатқанда кейде сондай өкініш емес, бірақ ойлайсың, мүмкін бір нейрохирургияны жеңілдеу саласын неге таңдамадым, неге бәрін жасауға тырысып жатырмын деп. Әлі көрген жоқпын, жақсы нәтижеге жеткен дәрігерді қуанған. Сол бөлімшеге кіріп қарасаңыз, 20 адам жатады үнемі бізде. Қалай ойлайсыз, 20 адамды біз аптасына өткізіп жүреміз операция жасап бәріне. Біз 20 рет қуанбаймыз аптасына, біз келесі аптаны ойлаймыз. Шетелде білімін жетілдіріп, өзінің қазақи болмысын жоғалтпаған қарапайым дәрігердің ұлы істерді атқарып жүргенін көріп, сүйсінесің. Бұл мамандыққа кездейсоқ келген кейбір аты барда заты жоқ дәрігер сымақтардың ақ халаттылардың бәріне күйе жағатынын түсініп, күйінесің. Неге бұлай?
Қазір өкінішке орай дәрігер мамандығына сұрыптау жоқ. Кім келіксе келеді, сол келеді, қаржысын төлеп оқып жатыр. Мысалы, Көкшетау мемлекеттік университетінен, Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінен дәрігерлік факультет аштық. Осы дұрыс па? Әрине, дәрігер даярлауда эксперимент жасауға болмайды. Қажетті білімі мен дағдысы, дәрігерлік машығын ашар, мамандар шығаратын фабрикаға айналған сияқтымыз. Депутаттар үкімет басшысының орынбасарына сауал жолдап, профильдемес жоғары оқу орындарының жанынан медицина факультеттерін ашуды тоқтатуды сұрады. Сонымен бірге тағы сол жемқорлық мәселесі бар. Көп жағдайларда мынау дәрігерлер медициналық мекемелерде сыбайлас жемқорлықтың бар екені рас, біз оны жоққа шығара алмаймыз. Өкінішке орай сондай, біз енді елмен сайлаушылармен сөйлесеміз, сайлаушылар барған кезде де мынау порталға тұру, емханаға қаралу, неге жату көп жағдайларда сол ұзаққа созылып кетеді. Сол ұзаққа созылып кеткен амал жоқ, олар қаржы төлейді, бір не береді, сондықтан да ол дәрігерлерге тек қана пара беру, ақша беру арқылы ғана емделу деген түсінік біздің халықтың санасында әбден сіңіп қалған нәрсе. Әлемдік деңгейдегі медициналық құрал жабдықтарды сатып алып жатырмыз, бірақ дәрігерлердің айлығы аз, мойындау керек. Танымал блогер Аида Жексен өзінің парақшасында осы мәселені қозғапты. Онда былай делінген: дәрігер 6 жыл оқиды, әр жылға орта есеппен оқу ақысы 770 мың теңге, жас дәрігердің жалақысы 65 мың теңге. Лашмейкер кірпік өсіретін маман 3 күн оқиды, курс құны 50 мың теңге, орташа айлық табыс 600 мың теңге. Біздің елде өкінішке орай жалпы дәрігерлердің жалақысы төмен болғандықтан, жалпы айтқанда салыстырмалы түрде, олар өзінің жұмысында бір ставка емес, бір жарым екі адамның жұмысын істеп, шаршап, эмоционалды, сондай қарқынды жұмыс істегеннен кейде өкінішке орай коммуникативтік, яғни адаммен дұрыс сөйлесу қабілеті жоғары болмағандықтан, шаршау, стресс, басқа да себептерден біз көптеген шағымдар аламыз. Шетелде медициналық қателіктер болып жатады, бірақ ол үшін дәрігерді түрмеге қамамайды. Олар айыппұл төлейді, немесе жұмыс істеу лицензиясынан айырылады. Ал бізде заңмен белгіленген қатесі үшін қамауға алынады. Енді Денсаулық сақтау кодексіне өзгерістер енгізілмек. Келесі жылдың маусымында қабылданады. Заңда сондай бір норманы қарастырамыз, ол профессионалдық құқықтарды сақтандыру деген. Егер мысалы ол әдейі қателік істесе, кейде болады, бір әрекетті әдейі істейді. Ол әдейі, ол әрине қылмыстық кодекспен ондай жазаландыру керек. Ал егер білмей қателесіп, әдейі емес жасаса, онда компенсация түрінде жаңағы сақтандыру арқылы әрбір дәрігердің жалақысынан немесе оның жұмыс берушілері ай сайын белгілі бір ақшаны бір қор жинайды. Сосын ол қор, егер бір науқас қайтыс болса бір медициналық қызметтен кейін, сол науқастың семьясына компенсация ретінде ақша төленетін сондай механизм бүкіл дүние жүзінде істейді. Бізде ол әлі дамымаған, соны енгіземіз деп сенеміз. Қазір адам дәрігерді соққыға жықса 25 мың теңге айыппұл төлейді. Жаңа заңнама бойынша айыппұл көлемі 25 мыңнан 10 тіпті 100 есе артуы мүмкін. Дәрігерлерді ауылды жерге жұмысқа тарту үшін тұрғын үй мәселесін шешу көзделген. Медицина мамандарына да талап жоғарылай. Диплом үшін емес, білім үшін оқу керек. Сондықтан да профильде емес, медициналық білім беретін оқу орындары жабылады. Сондай-ақ оқу орындарында адаммен қалай дұрыс сөйлесу керектігін, былайша айтқанда адамша қарауды үйрететін жаңа пән енгізілді. Адамды сүйу мамандыққа, материалдық жағдайға емес, адамгершілікке байланысты. Арнұр Ысқақов та болашақ дәрігер еді. Арманына аз қалған, тағдыр жазбады. Мен 6-шы курс оқып жүрген кезде медицинский академияда, ол кезде осы Астанада травма алдым. Батып бара жатқан қызды көріп, жүгіріп барып суға секіріп, ол қызды құтқарам деп, аяғында өзім жаңағы мойын омыртқам сындырып, мен 10 жыл болды аруда тұрғаныма. Дәрігер болмасам да, мен осы қоғамдағы әлсіз топ мүгедектерге көмектесіп жатырмын. Арнұр дәрігер болса, талай адамның өміріне араша түсер еді, бірақ ол жақсылық істеуді тоқтатпады. Қазір өзі сияқты тағдырдың сынына ұшыраған жандарға көмектеседі, қолынан дұрыстап телефон ұстай алмаса да. Индира Бегайдар, Бахтияр Омаров, Айдын Нұрғалиев, Апта.